Ал Түркістан облысының Састөбе кентінде ата-аналар мемлекеттік балабақша ақысының қымбаттағанына қарсылық білдірді. Көпшілік тәрбие беру мекемесінің бағаны бірден 70%-ға көтергеніне наразы. Соған қарамастан бөбекжайдың тамағы мардымсыз бүлдіршіндерге жағдай жасалмаған деп отыр. Айтуларынша, балаларға көгерген нан беріп, тіпті тағамнан құрт шыққан жайттер де кездесіпті. Есесіне аталған кенттегі жекеменшік балабақшалар әлдеқайда арзан және төлемақысы да тұрақты дейді. Ал жауаптылар ата-аналардың төлемақысы мекеменің қажеттіліктеріне жетпей жатқанын айтады. Азанғы қашасы жаңағы құрт шыққан еді. Бүгін мені беріп атқан пряниге мені көгеріп кеткен балдарға мені қарлығаш балабақшасы. Жаз басында ата-аналар осындай сұмдықты көріп шу көтерген. Нәтижесінде аспаз бен қоймашы тәртіптік жазасын арқалап, кейіннен өз еріктерімен жұмыстан кетіпті. Бірақ ата-аналар онымен жағдай оңала қоймады дейді. Жұртшылық асханадан бастап әжетханаға дейін көңіліміз толмайды деп отыр. Кейбір туалеттер еще смываются, қалған туалеттер не смываются, су даже ішіншілікпен алады, тұра салады. И запах стоит невозможный, мысалы. Табаны мен төбесі тас ғимараттан қыс бойы тоңып шығатын бүлдіршіндеріміз жиі ауырады, тіпті беті қолды жуатын су да жоқ деп налиды көпшілік. Міне су атпайды. Міне тәрбиешілер балдарға суды ішкілікке алып, осыдан береді. Жағдай жұтаң мемлекеттік балабақша осыған қарамастан төлемақыны көтеруге кірісті дейді жұрт. Қазір бір бала үшін 14 мың теңгеге жуық ақы алуға кірісіпті. Ал кенттегі жекеменшік бөбекжайлар бағаны балабасына 7 мың теңге қалпында сақтап тұр. Бір отбасыдан бақшаға барғандарға тіпті жеңілдікте қарастырылған дейді ата-аналар. Бізге мына 8 мыңнан асырғаны өте қиын болып тұр. Жағдай төмен отбасылар көп бізде, жалғыз бастылар көп, инвалид семьялар көп. 8 мыңның өзін екі айлап шайлап төлемей жатқандар бар. Ал аудан басшылығы ата-аналарды мәдениет үйіне жинап мәселені түсіндіріп берді. Айтуларынша төлемақыны бөбекжайдың қажеттіліктері үшін көтерген. Себебі ата-аналардың балабасына берген төлемақысы бүлдіршіндердің тамағынан артылмайды дейді. Ата-ана тек өзінің баласы тамағына ғана төлейді. Ал балабасына үкіметтен бөлінетін 47325 теңге, 47325 теңгені 267-ге бөлсек, көбейтсек саналы бір миллиондар шығады. Оның ішінде біз қызметкерлердің жалақысы, санаттарына төленеді, мекеменің салығы бар, коммуналкілері бар. Содан сәл артылған заттарды біз моющий мына средстволар, ыдыстар жуатын, балалардың төсек орын жуатын порошоктар өзімізге қатысты. Ата-аналардың наразылығынан соң осы айға төлемақы балабасына 8 мың теңге күйінде қалатын болды. Ал келер айға дейін жиналғандардан арнайы комиссия құрып, асханадан әжетханаға дейінгі қордаланып қалған мәселелер мен төлемақының жайын жан-жақты қарастыруға келісті жұрт. Мақсат Жақсыбайұлы, Информбюро, Түркістан облысы.